Достар, бүгін мен жай ғана пицца жеу үшін пиццерияға келіп едім, бірақ бұл жерде бір нәрсе дұрыс емес екенін бірден байқадым. Өйткені пиццерияның ішінде ешкім жоқ, үстел, орындықтар құлап жатыр, ал пиццалар жерде шашылып жатыр. Сосын мен пицца дайындалатын жерге кіріп едім, достар, бұл жерде пицца емес, адамның бас сүйектері жатыр екен. Сол кезде мен бұл жерде не болғанын білу үшін лифтпен төмен түстім. Бірақ, достар, бұл менің ең үлкен қателігім еді. Өйткені бұл папа пиццаның маған құрған тұзағы екен. Енді мен қандай жолмен болса да бұл жерден қашып шығуым керек. Мен қашып шыға алдым ба? Соны білу үшін видеоны соңына дейін көріңдер. Хей, бәріне сәлем, достар, сендермен бірге Бэйвекс. Достар, бүгін менің қарным ашып кетті да, мына пиццерияға келдім. Бірақ, достар, қараңдаршы, бұл жер біртүрлі екен. Пицца жерде жатыр, орындық құлап жатыр. Давайте пицца жасайтын жерге кіріп көрейік. Ау, кім бар? Достар, мына жерде бастың сүйегі тұр ғой. Бұл жерде точно бір нәрсе болған. Давайте бірге анықтап көреміз. Бұл қандай жер, достар? Мына жерден абайлап өтейік. Достар, мына жақтың бәріне ловушка қойып тастапты. Так, так. Жақсы, уф. Өттік, достар. Свет өшіп қалды. Ей, кім свет өшіріп тастаған? Біреу күліп жатыр, достар. Так, бұл кім? Папа пицца? Сізге не болған? Жоқ, тиіспеңіз маған. Жоқ. Достар, бізде екінші шанс бар. Бізге папа пиццадан қашып құтылуымыз керек. Тез, тез қашып кетейік. Жоқ, папа пицца, тиіспеңіз маған. Тез мына жерге секіріп кіріп кетейік. Уф, достар, қашып құтылдық. Мына жаққа қараңдар. Төмендегі кислотаға түсіп кетпей өтуіміз керек. Так, біз қай жерге келдік? Папа пицца? Бұл қалай? Достар, бұны папа пицца бізді әдейі қорқыту үшін жасап қойған. Давайте тез кетіп қалайық. Қараңдар, достар, мына адамдардың бәрін торға қамап тастапты. Торға тимей тез өтіп кетейік. Бізге мына жерге секіруіміз керек сияқты. Хоп. Уф, так, біз ең астыңғы подвалға түстік, достар. Мына жерді баспай абайлап өтейік. Вау, біз ең үстіне дейін көтерілуіміз керек, достар. Хоп, уф, абайлап, абайлап секіреміз. Әрең деп жатып жоғарыға жеттік, достар. Мына жақтан да секіріп өтеміз. Тағы да жоғарыға көтерілейік. Ау, бұл жерде біреу бар ма? Жоқ, папа пицца. Тез қашамыз, достар. Мына жерге секіріп кетейік. Уф, тағы да қашып құтылдық, достар. Қараңдар, достар, папа пицца ең қиын ловушкаларын қойып тастапты. Лазер бізге тимеу керек, достар. Әйтпесе біз пісіп кетеміз да, папа пицца бізден пицца жасап тастайды. Уф, өттік. Жоқ, достар, папа пицца осында келген адамдарға не істеген, қараңдар. Тез бұл жерден кетейік. Тағы да ловушкалар. Біз шығуға аз қалдық, достар. Давайте тезірек секіріп өтейік. Мына торға секіреміз, төменге түсіріп бара жатыр. Достар, мына папа пиццаның пицца пісіру үшін қолданатын лавасы. Абайлап өтейік. Шығуға аз қалған сияқтымыз. Ух, наконец-то, достар, біз бұл жерден шықтық. Достар, бұл өте жаман жер екен. Папа пицца бізді көрмей тұрғанда бұл жерден тезірек алысқа кетейік, достар. Достар, папа пицца бізді көріп қойды. Жоқ, тез секіріп кетейік. Бізді құтқаруға вертолет күтіп тұр, достар. Тез отырайық. Ес, бізді құтқарып алып бара жатыр, достар. Наконец-то құтылдық, достар. Достар, менімен бірге болғандарыңа рахмет. Видео ұнаса, лайк басып, каналға жазыла кетіңдер. Сендермен бірге болған Бэйвикс. Келесі видеомда кездескенше. Сау болыңдар.